көлік жуу орталығына звондаймыз, яғни автомойка. Мен қазір көлігім барады 15 минутта. Үлкен қара джип. Өтініш болып тұр, артында багажда бір адам жатыр еді. Оны оятпау керек, жалпы багажды ашпай ақ қойыңдаршы. Көрейік. Кеттік. Уалейкум ассалям. Көлік жуу орталығы ма? Иә, автомойка. Автомойка. Мен қазір водителім барады сізге қара джип. Соны бір жақсылап бір жуу керек. Қазақстанский номер ғой. Жағы, қазір бір 15-20 минуттың ішінде барады, Құдай қаласа. Сосын бір өтініш бар, жаңағы артында багажда бір адам жатыр. Соны вообще ашпау керек, вообще багажына тиіспеу керек қой. Ішіне жақсылап әтірін сүйіп, жаңа кішкене дөңгелек, анау крыла, не жақтары сәл-сәл не болып отыр. Қан-қан болып отыр, соны не істеу керек. Бүгін кішкене демалып отыр едім, мысалы өзім бара алмай, водителім жіберіп отырмын. Ақ кофта киген жігіт барады ғой рульде. Қанттай қылып әдемілеп жылтыратып бір жуып берсең. Ондай машина қабылдамаймыз. Жоқ, ол қабылдамағанда не ғой, ешқандай бір артында ештеңе жоқ, просто бір кісі артында демалып отыр да. Просто машинаны жуу керек, жақсылап тұр. Басқа машина. Жанында ішінде анау кішкентай значок бар жирафтың. Багажда гитара жатыр, гитараға тиіспей ақ қойыңыздар. Анау кимешек киген қыз. Басқа біреуге жатпайсың бұрангіңді. Жарай ма? Жоқ, ақшасын береміз ғой. Кім айтты саған пранк деп, түсінесің бе, енді өмір болған екен бәрі болады ғой деп жалғастыруға тура келетін еді. Бірақ сезіп қойды ғой, енді қисынсыз ары қарай бола береді. Асықпай, иә, асықпай. Сол үшін 700 ұпай Асқарда құттықтаймыз. Әрі қарай, Айри, саған тапсырма. Торт тапсырыс беру керекпіз. Сіз ол тортты атаңыздың құрметіне, атаңыз Ұлы Отан соғысына қатысқан, бірақ атам Берлинде соғысқан дейсің. Сондықтан торттың формасы Берлиннің картасымен бірдей болу керек. Иә, сосын атамның өлтіріп қойған қарсыластардың аты жөндерін бәрін берем. Где-то 120 адамдай. Сол адамдардың барлығын аты жөнін жазу керек. Кеттік. Алло. Алло, қайырлы күн. Есіміңіз кім болады? Алма. Алма, қуаныштымын. Менің атамның туған күні жақында. Сол біз енді сюрприз жасайын деп едік. Торт тапсырыс беруге бола ма? А, какой? Негізінде просто біз былай ойландықта, торттың формасы Берлиннің картасындай болу керек. А, это как? Сол просто біз білмейміз да, атамыз енді қартайып қалды, келесі жылы мүмкін болмайды. Сондықтан енді қазір мен енді еден жүріп жатырмын. Ыңғайлы. Сол осы аптада бір шарт бар да, менің атам енді біраз немістерді өлтірген да, соның фамилияларын жазсаңыз бола ма екен? Не жазу керек? Фамилия сол немістердің. Өлген немістер. Иә. А как фамилия? Вы знаете? Вот как я білем, менде список бар. Прям на торте? Я болады, ондай паста мен болады, бәрібір. Әдем болса болды. 300 адамды сыйыстырсақ, үлкен торт керек та. Қандай сума болсын, бәрібір. Төлейміз ғой. А вы конкретно на какое число скажете? Аптасы соңына дейін бола береді. Үлгерсеңіз. Және де осы просто қазір мен енді неде жүрмін. Камера хранениеға қазір не вещи надо сдать маған. Сол қазір еще мектепке бару керек. Знаете, в четверг я уезжаю, в субботу у меня большой заказ на воскресенье. Так что вот эти три дня я не... Жарайды, мен күтем бәрібір де. Келесі апта болса бәрібір. Просто менің атам сондай бір спортпен күшті шұғылдаған, сондай бір жақсы адам болу үшін еді. Соған кішкене сюрприз болса екен. Онда мен сізге... Прямоугольный торт, да, можно, да? Бәрібір. Мен сізге онда кешке қарай звондаймын. Сіз онда бағасын кішкене айт. Да, вы мне просто скажите, на следующий день я только смогу. Ага, қазір мен просто аялдамада тұрмын да, автобусты күтіп. Да, вы там вот будете мне этот на номер WhatsApp напишите, и примерно, если вы как знаете, какой декор, вы мне фотку отправьте, да? Ага, обязательно. Ысқырып тұрып, күшті жасып беріңіз, жарайды ба? Ага, жарайды онда. Жарайды, Алматы, үлкен рахмет, мен сізге звондаймын. Сау болыңыз. Хорошо, давайте потом баға договоримся.
Осылай сөйлесу керек қой. Жоқ, 7 сөз айттың, бұл 700 ұпай. Келісті, ол 1000 ұпай, демек 1700 ұпай, бірақ сіз уақытты өте көп 4,5 минут пайдаланғандықтан біз 200 ұпайыңызды алып тастаймыз. Демек 1500 ұпай ғой, 1500 ұпай сізде бар деген сөз. Құшымет деп қояйық, 1500 ұпай. Көндіру қиын екен адамды. Көндіру қиын екен. Бірақ көндірдік.